Бүгін Хабар телеарнасында «Махаббатым жүрегімде» атты жаңа телехикаяның премьерасы. Шайн Продакшн продюсерлік орталығы түсірген телехикая 12 сериядан тұрады. Жоба продюсерлерінің айтуынша бұл жастарға арналған фильм. Тілшіміз Динара Саруардың репортажынан. Телехикаядағы басты кейіпкер ауылдағы қарапайым отбасына шыққан Камшат деген қыз. Мектепті үздік бітірген ол жоғары оқу орындардың бірінде грант негізінде оқиды. Үлкен қалада күн көру үшін сабақтан тыс уақытында еден жуып, кафеде даяшы болып жұмыс жасап жүріп, ауқатты отбасының баласы Дастан деген жігітке жолығады. Бірақ екі ғашық көптеген қиындықтарға кездеседі. Көрермен осы сериал арқылы қазіргі уақытта қоғамдағы көптеген сіне проблемалар бар екен көре отырып, әне өмірде менің кейіпкерім Камшат сияқты ақ көңіл, адамға сенгіш болу керек па, болу керек емес пе деген сұрақтарға өзі жауап тауып. Гүлназ Жоланова «Қазақ аруы» 2014 байқауының жеңімпазы киноға алғаш қадам басып отыр. Бұдан бұрын жарнамаларға түсіп, шағын рөлдерді ойнап жүрген Тәуекел Мүсілімнің бұл кинодағы бірінші басты рөл екен. Сондай-ақ телехикаяға түскен Ғани Құлжанов, Мұрат Нұрасылов сынды танымал актерлерді олар кино өнерінің көптеген қыр-сырын үйренгендерін айтады. Шын керек, бұл үлкен, мен үшін үлкен тәжірибе болды. Осындай кісілермен, беделді кісілермен түскеніме өте қуаныштым. Ол кісілерге рахмет айтам, осындай ақыл беріп, жол көрсеткендеріне. Жақсы сәттер түскен жерлерін білем, және жаман ойнаған жерлерімді білем, тек ол сол білмейтін әлсіздеу жақтарымды міндет түрде күшейтуге тырысам. Сондықтан бәрі алда деп ойлаймын. Хабар агенттігінің тапсырмасымен түсірілген жаңа туынды сценарийінің авторлары Тимур Жақсылық және Айдар Еспенбетов. Режиссері бұдан бұрын «Ғашық жүрек», «Тракторшының махаббаты» сериалдарын түсірген Асқар Ұзабаев. Оқиға желісі екі жас арасындағы таза сезімге құрылған. «Махаббатым жүрегімде» телехикаясының алғашқы сериясын бүгін сағат 21:30-да тамашалай аласыздар. Қоңырау шалсам алмайсың. Сондағы мен іздеген періштем мейрамханада жүр. Динара Сарвар, Влад Шишко, Алматы.